Армысыздар, қадірменді көрермендер, назарларыңызда Қазақстан футболдан Қазақстан чемпионатының бірінші лигасының кезекті матчы. Біз сіздермен Жезқазған қаласындамыз. 17-ші тур аясында жергілікті Ұлытау командасы Ақтау жағалауынан келген Каспи футбол клубымен кездесу өткізетін болады. Өте сондай жақсы футбол атмосферасы тұр. 9 жыл бұрын Санат ол кезде жас ойыншы болатын, болашағынан зор үміт күтіреді деген. Мына бір жерде қараңыздар, қандай қателік қақпашы тарапынан. Дегенмен айбалаңда тәртіп бұзылды деген бас төреші ойынды тоқтатты. Мұнда біз алаң иелерінің қорғаушысы Рустам Жанхаевқа қарсы өрескел ойын көрсетілгенін көріп отырмыз. Міне мына бір жерде өте сондай өрескелдік. Секіріп келіп қағып құлатқан екен. Жұмахановтың алыспаған аға берген пасынан кейін, бірақ біз Жандар Жанғалиевтің қателігін баса айта өтуіміз керек. Мұндай сенімсіз ойын көрсетуге болмайды, бірақ ол үшін жетістікке жету керек. Сонымен Таубай тікелей қақпаға бағытталған соққа Александр Мокин допты қос қолымен, қос жұдырығымен төбеге асырып түсірді. Қазір Таубай өзі бұрыштама добын орындауға асығуда. Тайкеновты көріп отырсыздар. Мақсат Тайкеновте. Жалпы көңілім қос Бағдаулет. Көп ойынға лесе бермейтін ойыншылардың бірі бүгінгі матчта. Міне алғаш рет шабуылда жаңа бір сәтте добының қолына тиді ма деймін. Арғыра қандай әдемі пас! Оу, Амандық Нәбиханов қандай мүмкіндікті жіберіп алды, иә? Қандай мүмкіндікті жіберіп алды. Бәрі керемет басталып еді ғой. Бағдаулет көңілім қостың. Көңілім қостың жаңағы бір. Міне қақпаның алдында қарбаласқан жағдай. Бұл жерде Шыңғыс Флюк өтте жақсы мүмкіндікке ие болды. Бірақ бір толыққан қақпа қарай бағытталған соққыны көрген жоқпыз. Әйтеуір Мокиннің қолынан дұпталдан берілген пас. Бұл шабуыл да тәмам болды, қадірменді көрермендер. Ох, мынаны қараңыздар. Каспидің де біз жақсы шабуылдарын көре бастадық. Өткір шабуылда болған Мақсат Пайкенов еді. Жақсы шабуыл және алыстан бағытталған соққы. Жандар Жанғалиев тағы да Мұхиттың, иә, бұл Мұхит жаңаған алаңға шыққан ойыншы Әліби Мұхит өте мығым соққы жасады. Бұл бүгінгі матчтың бір сәнін кіргізген соққы болғаны Мұхит. Қараңыздар, қандай мүмкіндік Санат Жұмахановтың басына барған алыстан бағытталған соққы. Жанғали тура алдына қайтара салды. Абырой болғанда Гунченко сол маңнан табылып допты тіптен алаң сыртына шығарып жіберді. Екінші таймда Каспидің қанша үш соққысы, жақсы үш соққы болды. Үшеуінде де қақпашы. Тағы да жақсы шабуыл соққы бола ма, өзі болмай ма? Болды, бірақ қақпашы шында ойынға кірісті бұл жағдайда. Қандай керемет мүмкіндік болды қазір, иә. 8-ші номердегі соққы жасаған Азамат Қалымбетов болатын. Болды, қадірменді көрермендер. Матч 0-0 нәтижесімен аяқталды. Екі команда да бір-бір ұпайдан алды. Ең бастысы олар өздерінің жеңілістеріне нүкте қоя білді деп айтуға болады. Осының өзі көңілге медеу.